саламатсыздар ма? Тұрмаханова Сапаржан Әкімқызы, педагогика ғылымдарының кандидаты, Өзбекәлі Жәнібеков атындағы Оңтүстік Қазақстан педагогикалық университетінің арнайы педагогика кафедрасының аға оқытушысы. Біз инклюзивті білім берудегі арнайы педагогикалық технологиялар пәні бойынша бейне лекцияларды жазамыз. Бірінші сабағымыздың тақырыбы инклюзивті білім берудің философиялық гуманистік сипаттамасы. Жоспарымыз инклюзивті білім берудің мәні, ерекше білім беруге қажеттілігі бар балалардың ерекшеліктері, мектептерде инклюзивті білім беру жағдайында қойылатын талаптар, инклюзивті білім берудің негізгі принциптері, Қазақстан Республикасында инклюзивті білім беруді дамытуға арналған құқықтық құжаттар. Кез келген адамның негіз құраушы және маңызды құқықтары мен еркіндіктері жүйесінде білім алу құқығы басты бағыт болып саналады. Қазақстан Республикасында барлық дамыған елдердегідей аталған құқық адамдардың әлеуметтік немесе материалдық жағдайына, жыныстық айырмашылығы мен діни көзқарастарына, денсаулық күйіне және тағы басқа жағдайларына қарамастан барлық балаларға берілген. Біздің еліміздегі бірде-бір баланы дамудағы немесе интеллектуалды ауытқулары себебінен осы құқықтарынан айыруға болмайды. Инклюзивті білім берудің мәні. Инклюзивті білім беру барлық балаларды жалпы білім беру үрдісіне толық енгізу және әлеуметтік бейімдеуге, жынысына, шығу тегіне, дініне, жағдайына қарамай балаларды айыратын кедергілерді жоюға, ата-аналарын белсенділікке шақыруға, баланың түзеу, педагогикалық және әлеуметтік қажеттіліктерін арнайы қолдау, қоршаған ортаның балаларды жас ерекшеліктеріне және білімдік қажеттіліктеріне, бейімділіктеріне жағдай қалыптастыру, яғни жалпы білім беру сапасы сақталған, тиімді оқытуға бағытталған мемлекеттік саясат. Ерекше білімге қажеттілігі бар балалардың ерекшеліктері. Кемтар балалардың барлығына тән ерекшеліктер: жұмысқа қабілетінің төмен болуы, еш нәрсеге қызығушылығының болмауы, танымдық процестерінің баяу дамуы немесе мүлдем дамымай қалуы, яғни ойлауы, есте сақтауы, түйсінуі, зейіні өз қатарындағы қалыпты дамыған балалармен салыстырғанда едәуір артта қалуы, көргенін елестетуі мен кеңістікті қабылдауының жеткіліксіздігі, эмоциялық ерік сферасының толымсыздығы, өзін-өзі ортада ұстауында, жүріс-тұрысында, қимыл қозғалысында біршама кемшіліктердің байқалуы. Мектептерде инклюзивті білім беру жағдайына қойылатын талаптар. Мектептің физикалық тұрғыдан қолжетімділігін қамтамасыз ету, яғни лифтілер, пандустар, арнаулы жиһаздар, оқыту үшін жағдай жасау, кадрлармен қамтамасыз ету, жалпы білім беру үдерісінде ендірілген балалар психологиялық педагогикалық қолдау жасау, арнаулы техникалық жабдықтармен қамтамасыз ету, яғни есту, көру, сөйлеу мүшелерінде ақаулықтар бар балалар үшін жабдықтармен қамтамасыз ету, мүмкіндігі шектеулі және сау балаларға оқушылардың ата-аналарына, сондай-ақ мектептің техникалық персоналына кеңестер беру. Инклюзивті білім берудің негізгі принциптері. Бірінші, адам құндылығы, оның мүмкіндігіне қарай қабілеттілігі мен жеткен жетістіктермен анықталады. Екінші, әрбір адам сезуге, ойлауға қабілетті. Үшінші, әрбір адам қарым-қатынасқа құқылы. Төртінші, барлық адам бір-біріне қажет. Бесінші, білім шынайы қарым-қатынас шеңберінде жүзеге асады. Алтыншы, барлық адамдар құрбы құрдастарының қолдауы мен достығын қажет етеді. Жетінші, әрбір оқушы үшін жетістікке жету, өзінің мүмкіндігіне қарай орындай алатын әрекеттерін жүзеге асыру. Сегізінші, жан-жақтылық адам өмірінің даму аясын кеңейтеді. Қазақстан Республикасында инклюзивті білім беруді дамытуға бағытталған құқықтық құжаттар. Қазақстан Республикасының 2002 жылғы 11 шілдедегі шыққан кемтар балаларға әлеуметтік,
және медициналық педагогикалық түзеу арқылы қолдау туралы заңы, мүмкіндігі шектеулі балаларды оқыту мен тәрбиелеудегі тиімділікті арттыру жолдары тақырыптарға арналған облыстық ғылыми практикалық семинар материалдары 2011 жылғы, мүгедектердің құқықтары туралы конвенция, Қазақстан Республикасында білім беруді дамытудың 2011-2020 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрінің ерте жастағы балаларға психологиялық, педагогикалық, физиологиялық ауытқушылықтарын скринингтен ұйымдастыру ережелерін бекіту туралы 29 қаңтардағы 2003 жылы шыққан заңы. Республикада арнайы білім беру басты және тарихи маңызды болып, 2002 жылғы мүмкіндігі шектеулі балаларға әлеуметтік, дәрігерлік, педагогикалық және түзету көмегін көрсету туралы заңын қабылдау болып табылады. Бұл заң актісінің қабылдануы мемлекет пен қоғамның дамуында бұзылысы бар балаларға оң көзімен қарай бастағанын көрсетеді. Осы заңның 49 бабы ата-аналар және басқа заңды өкілдері баланың ерекшелігін және жеке қабілетін қалауын ескере білім беру мекемелерін таңдауға, психологиялық, дәрігерлік, педагогикалық кеңесте өз балаларын тәрбиелеуге баулу. Қорыта айтқанда, инклюзивті оқыту балалардың тең құқығын анықтайды және ұжым іс-әрекетіне қатысуға, адамдармен қарым-қатынасына қажетті қабілеттілікті дамытуға мүмкіндік береді. Инклюзивті білім беру ерекше білім беруге қажеттілігі бар балаларға оқуда жетістікке жетуге ықпал етіп, жақсы өмір сүру мүмкіндігін қалыптастырады. Пайдаланылған әдебиеттер. Назарларыңызға рахмет.